Бастап қырақты ғарына өзімісін жалғастырат. Эфир түзгенде мен Жанар Мендегерей. Қарымысыздар. Мемлекет башысының өкімімен қанат алда берген ұлы Бозымбаев Қазақстан Республикасы президентінің кеңесшісі лауазымына тағайындалды. Нұржан Нұржігітов жаңадан құрылған су ресурстар және ирригация министрі болып тағайындалды. Тиісті жарлыққа Қасым Жомарт Тоқаев қол қойды. Және мемлекет басшысының жарлығымен Айдарбек Сапаров ауыл шаруашылығы министрі лауазымына тағайындалды. Бұған дейін бұл қызметті Ербол Қарашөкеев атқарған болатын. Мемлекет басшысының жарлығымен Ғалымжан Пірматов ұлттық банктің төрағасы қызметінен босатылды. Сенат ұлттық банк төрағасы қызметіне Тимур Сүлейменовті тағайындауға келісім берді. Палата отырысында мемлекет басшысының ұсынысын президент әкімшілігі басшысы Олжас Бектенов оқып берді. Тимур Сүлейменов бұған дейін президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары қызметін атқарды. Ерімізде қаржы ұйымдар мен коллекторларға шағым азайған. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі хабарлады. Мамандар бірқатар субъектінің қызметіне байланысты жеке және заңды тұлғалардың 4000-нан астам өтінішін қараған. Бұл 16%-ға аз. Өтінімдердің тең жартысы банк секторларына тесілі. Ал 23%-ы микроқаржылық ұйымдарға қатысты. Жахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Ресей президенті Владимир Путин мен Түркия басшысы Реджеп Тайып Ердоған Сочиде кездеседі. Бұл қос президенттің өткен қазан айынан бергі алғашқы бас қосуы болғалы тұр. Кездесуде тараптар астық келісімен Қара теңіз арқылы Украинаның ауыл шаруашылық өнімдерін экспорттау мәселесін қарастырмақшы. Өткен шілде айында ресми Мәскеу батыс елдерін осы құжаттың баптарын толық орындамай отыр деп оны ұзартудан бас тартқан еді. Осылайша Мәскеу батыс елдері шектеулер арқылы ресейлік кәсіпкерлердің ауыл шаруашылық өнімдерін мен тыңайтқыштарын шетелге жеткізуге кедергі келтіруде деп айыптап отыр. Грекияда өрт сөндірушілер Еврос аймағындағы орман өртін әлі өшіре алмай жатыр. Жалының лаулағанына 2 аптадан астам. Тілсіз жаумен 1000-ға жуық өрт сөндіруші күресуде. 10-нан астам ұшақ пен 60 арнайы техника жұмылдырылды. Бірақ жел екпіні жұмысқа кедергі келтіріп тұр. Осының салдарынан өрт 81 мың гектар алқапты күлге айналдырып үлгерген. Мыңдаған адам эвакуацияланды. Кей тұрғындар жалының тез тарауынан малдарын құтқара алмай қалған. Осы маңдағы орманнан өрт шығып, лезде көп жерде шарпыды. Далада жайылып жүрген малымның жартысы отардан бөлініп қашқан. Құтқара алмай қалдым. Өрт ішінде қалып жанып кетті. Ақыштың Техас штатында өрт сөндірушілер Уокер округіндегі орман өртінің 40% өшірді. Табиғи қорықта өрт өткен бейсенбі күні шыққан еді. Содан жалын 1,5 мың гектар жерге тараған. Табиғат апатынан кей мекендердің тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілген. Тайвайның оңтүстік шығысына Хайкун дауылы соғып 41 адам жапа шекті. 100 мыңнан аса тұрғын жарықсыз қалған. Сағатына 170 шақырым жылдамдықпен соққан дүлей жел үйлердің шатырларын ұшырып, кей аудандағы электр желілерін үзген. Қазір аралда дауылдың салдарымен күрес жүріп жатыр. Бұған дейін бірқатар өңірден 3000-нан астам тұрғын эвакуацияланған. 40-тан аса әуе рейсі кейінге шегеріліп, кемелердің теңізге шығуы шектелді. Соңғы мәліметке қарағанда дүлей жел Қытайға қарай бет алған. Оңтүстік Кореяда Жапонияның Фукусима атом электр станциясында пайдаланған суды мұхитқа төгуге қарсы шеру өтті. Шараға ондаған мың адам қатысты. Шерушілер Жапонияның бұл шешімі қоршаған ортаға орасан зор зиян келтіреді деп одан бас тартуды сұрап отыр. Және үкіметтің бұл мәселеге қатысты бейтарап позициясын сынға алды. Соңғы сауалнамаға қарағанда Оңтүстік Кореяның 70% тұрғыны атом станциясында пайдаланылған суды мұхитқа төгуге қарсы. Еске сала кетейік, 2021 жылы Жапонияда алапат жер сілкінісі мен цунамиден Фукусимадағы атом электр станциясында апат болды. Ондағы реакторларды суыту үшін 1,5 миллион тоннадай су қолданылды. Енді жапондар оны арнайы сүзгіден өткізіп, мұхитқа төгуге кірісті.
Ал Перу археологтары тағы бір ежелгі ғибадатқана тапты. Зерттеушілер мінәжат орнын елдің солтүстіктегі Хакрамака қаласына жақын жерден кездестірген. Ежелгі құрылыстан адамдардың сүйектерімен қыш ыдыстар шыққан. Археологтар бұйымдар біздің дәуірімізге дейінгі 1000-дай жыл бұрын жасалған деп пайымдайды. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Мемлекет басшысы сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиевті қабылдады. Президент қазақстандық экспорт үшін жаңа өткізу нарықтарын қарастыру барысында министрліктің жүйелі жұмыс істеу қажеттігін айтты. Сондай халықаралық нарықтарда ұлттық экономикалық мүддені қорғау, импорт пен орнықты бәсекелестікті қамтамасыз ету және отандық тауар өндірушілерді қолдау керектігін алға тартты. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев министрге еліміздің сыртқы серіктестерімен арадағы тауар айналымын арттыру және экономикалық сын-қатерлерге орай шұғыл әрекет ету бойынша бірқатар тапсырма жүктеді. Бүгінде елімізде Қытай Халық Республикасының Чүндун провинциясымен тиімді ынтымақтастық орнытты. Мәселен, ауыл шаруашылығы өнімдерін тең өңдеу, сауда логистика салаларындағы өзара іс-қимылды кеңейтуге зор әлеует бар. Алдағы уақытта Қазақстан өз өнімдерін Қытай нарығына одан әрі ілгерілетуге мүдделі. Премьер-министр Әлихан Смайылов Қытай Халық Республикасының Чүндун провинциясы партия комитетінің хатшысы Лин Умемен кездесу барысында осыған тоқталды. Премьер-министр Астанада Шандун провинциясымен ынтымақтастық жөніндегі Қазақстан-Қытай форумын өткізудің маңыздылығын атап өтті. Өз кезінде Лену Шанду провинциясынан 100-ден астам кәсіпорынның өкілі келетін жеткізді. Тараптар бірқатар бірлескен сауда-экономикалық жобаларға қол қоюды жоспарлап отыр. Бүгінде Қазақстан мен Қытай арасындағы жалпы тауар айналымының 6%-дан астам осы Шандун аймағына тиесілі. Қазақстан әскері жоғарғы технологиялық қару-жарақ пен әскери техника заманауи ұшу аппараттармен қамтамасыз етілу керек. Мемлекет басшысының жолдауында қорған саласын дамыту әсіресе отандық кәсіпорындардың қатысуымен өрістету көзделіп отыр. Түркияның запастағы генералы Ежел Канус жолдауда қозғалған қорғаныс тақырыбының өзектілігін атап өтті. Айтуынша Қазақстан соңғы бір жылдың ішінде дүниежүзілік армия жасақтарының қуаттылығы жөнінен 6 сатыға көтерілді. Демек әскерді күшейту бүгінгі заман талабы. Mutlaka. Şöyle yeni bir sefir geldi sizin. Eski sefiri bir ziyaret etmiştik. Бұлардан ve en temelli hususlardan. Жергілікті бойынша әлемде 9-шы орында тұрған Қазақстанда қуатты армия мен қуатты қорғаныс өндірісінің болуы қалыпты жағдай. Әлемде алдағы уақытта дағдарыстар күшейіп, белгісіздік пен қақтығыстар мүмкін болатын кезеңге аяқ басып отырмыз. Осы тұрғыда Қазақстан мен Түркия арасында маңызды жұмыстар атқарылды. Екі елдің кеңейтілген стратегиялық серіктестік туралы бірлескен келісіміне сәйкес, ортақ аппараттар мен қарулы ұшу аппараттарын өндіру желісі жолға қойылды. Әлемнің 47-ші ірі қорғаныс өнеркәсібі Аселсан инжинирингтің Қазақстанда жұмыс істеп жатқанын, ондағы қызметкерлердің толық жергілікті азаматтардан құрылғанын атап өту керек. 2024 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, елде еңбекке қабілеттіліктен айырылу және асыраушысынан айырылуына байланысты төленетін жәрдемақы 7%-ға өседі. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі тиісті үкімет қаулысының жобасын әзірледі. Онда келер жылдан бастап, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан аталған санаттар бойынша қолдау түрін арттыру жайында айтылған. Жобамен ашық нормативті құқықтық актілер порталында 15-ші қыркүйекке дейін танысуға болады. Елімізде колледж студенттерінің шәкіртақысы 50%-ға өсті. Мұндай шешім білім алушыларды ынталандыру мақсатында қабылданған. Қазір төлемақыны кезең-кезеңмен арттыру қарастырылып отыр. Келер жылы оны 100%-ке дейін жеткізу көзделген. Жалпы биыл студенттер үшін бірқатар жеңілдік жасалды. Мәселен, мемлекеттік білім беру тапсырысы 50,000 орынға ұлғайтылды. Техникалық және кәсіптік колледж студенттерінің 75,000-ы квота бойынша қабылданды. Сондай ақ мемлекеттік тапсырыс бойынша оқитындар әлеуметтік қолдаумен, яғни ыстық тамақ және жолақымен қамтылған.
Қазақстандағы кәсіпкерлердің ресми тізбесіне жаңадан 840 маманды қосылды. Еңбек нарығындағы жағдай біршама өзгерген. Бұл туралы ұлттық қызметтер жүктеу үшін жүргізетін мамандар мәлімдеп отыр. Кәсіптік салалардың қайсысы жаңашылыққа толы, тілші тарқатады. Мұнай және газ, энергетика, көлік логистикасы, тау-кен металлургия, ауыл шаруашылығы және ақпараттық технологиялар. Заман талабына сай өзгерістерді қажет ететін негізгі салалар осы. Жалпы кәсіптердің ресми тізбесін жасақтайтын ұлттық жүктеуішке өзгерістер 5 жылда бір рет енгізіледі. Осы жол 840 жаңа мамандық кірді. Бұл жұмыс 2 жылдың ішінде жасалған. Қызмет берушілер және де салалық мемлекеттік органдардан бүкіл олардың ұсыныстары жиналып, қазіргі таңда бұл өзгерістердің бәрі ашық жарияланда жатыр. Яғни оны талқылауға әлі де болады. Бұл жұмыс биылғы жылдың 15-ші қазанға дейін атқарылады. Жаңа бағыттағы мамандарды даярлау білім ордаларына жүктелетіні белгілі. Сондықтан жоғары оқу орындары еңбек нарығындағы ахуалды үнемі бақылап зерттеу тиіс. Мұндай зерттеу әдетте жұмыс берушілермен бірге жүргізіледі. Сөйтіп жаңа пәндердің құрылымы түзіледі. Жаңа маман даярлайтын оқытушыларда біліктілігін жоғарылатуы тиіс. Олар кәсіпорындардың өзінен дайындықтан өтеді, шетелдегі университеттердің тәжірибесімен танысады. Студенттерді біз дуалды түрде оқытамыз. Яғни біраз сабақтары өнеркәсіпте өтеді. Біздің партнерларымызды, яғни жұмыс берушілерінің жұмыс орындарында жұмыс берушілерінің тарабынан сол студенттерге қарайтын, сол студенттерге сабақ беретін, тәжірибе беретін өкілдері бар. Солармен тығыз байланыстамыз. Нұрлан Қызылбаевтың айтуынша, биыл өзі қызмет ететін білім ордасында 14 жаңа білім беру бағдарламасы ашылды. Техникалық мамандарды даярлайтын оқу орны цифрлық энергетика, машина жасау дизайны мен технологиялары, диджитал модельдеу сияқты жаңа сипаттағы оқыту курсын құрған. Алайда қызметкерлерді іріктеп жұмысқа орналастыратын компания өкілі түбегейлі жаңарған кәсіптің жоғын айтады. Не новые профессии, да, которых мы ранее не знали. Қосылып жатқан жаңа мамандықтар негізінен бұрыннан бар. Тек жұмыс беруші қызметкерлерден қосымша дағдыларды талап етсе керек. Бүгінде бос жұмыс орындарының сипаттамасына үңілсек, дені цифрлық технология және бағдарлауға қатысты талаптар. Мұндай дағдылар тек бертінде ғана меңгеріле бастады. Кәсіптердің ұлттық жүктеуіші деп аталатын тізімде бүгінде 11 мыңға жоқ мамандық бар. 5 жыл сайын жаңартылатын жүктеуішке еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ірі кәсіпорындар өз талап тілектерін білдіріп, өзгертулер енгізе алады. Мақтоптаева, Диас Қобыланбаев, Хабар 24. Ал Қостанай облысының Бестөбе және Адай ауылдарына орталықтандырылған су желісі тартылып жатыр. 2 жылдық жоба биыл қараша айында аяқталуы тиіс. Алайда тапсыру мерзімі созылып кетуі мүмкін. Құрал жабдықтар бағасының қымбаттауы мердігер жұмысын тұралатқан. Мына жерде тұрады ванна. Мына ходтарын дайындап қойдым. Адай ауылының тұрғыны Тотай Дәулетов су желісін үйге кіргізіп, қол жуғыш ванна орындарын анықтап қойған. Магистралды құбыр тартылса, қосып алуға дайын. Осындай өркениеттің игілігіне қол жеткізсек, ауылымызда халық саны көбейіп, жағдайымыз жақсара ретті зейнеткер. Бұлай ауылда жақсы, шөп, мал ұстайды адамдар, шөбін береді. Жемін береді, қазір енді су тартып атыр, енді бәрі адамдар кеткендері келіп атыр, ғаз береді дейді, сосын су болады, сол бәрі жақсы болады шығар енді. Аудан орталығы Қамыстыдан бастау алатын ауыз су құбыры Бестөбе, Адай ауылдарын қамтиды. Жалпы ұзындығы 64 шақырым. Осы уақытқа дейін соның 50 шақырымы салынды. Бұл жобаның бір ерекшелігі бірден 2 құбыр тартылып жатыр. Егер біреуінде ақау пайда болса, резервтегі екіншісін қосады. Магистраль бойында 6 камера, сосын Адай мен Бестөбе ауылында да ашып жабатын шүмекті құдықтар бар. Жоба бойынша өткен жылдың тамыз айында басталған құбыр тарту жұмыстары биыл қараша айында аяқталуы тиіс. Бірақ ол бір-екі айға созылуы мүмкін деген күдік бар. Мердігер құрал жабдықтардың қымбаттап кеткендігін алдыға тартады. Бөлінген 1 миллиард 267 миллион теңгені аздық ететіндігін айтады. Сондықтан жоба құнын қайта қарауды сұрап, облыстық бюджеттік комиссияға ұсыныс жіберіпті. Егер құрылыс материалдарының бағасы 10%-ке көтерілсе, мердігер жоба құнын қайта қарауды сұрап, өтініш беруге құқы бар. Соны пайдаланып отыр. Енді қандай да бір ұйғарым шығарылғанша жұмысты тоқтата тұру ықтимал. Сол себепті мерзімінен кешігуі ғажап емес.
Кейін сұрап білгеніміздей, мердігердің өтінішін бюджеттік комиссия қанағаттандырмаған. Қосымша тым көп ақша сұраса керек. Бірақ аудандық әкімдіктегілер жұмыс тоқтаған жоқ, арада келіссөздер жүріп жатыр дейді. Айта кетелік, Адай ауылына келер жылы газ тартуда жоспарда бар. Оның жобалық сметалық құжаты сараптамаға жіберілген. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Елде террористік акт бойынша жалған ақпарат тарату өршіп барады. Соңғы 8 айдың ішінде 52 қылмыстық іс тіркеліп, оның 28-і сотқа жолданған. Оны ішкі істер министрлігі мәлімдеп отыр. Ақпараттардың 85%-ға жуығы мобильді телефон арқылы хабарланған. Жалған террористердің әлеуметтік портретіне келер болсақ, барлық қылмыстық шамамен 88%-ын жұмыссыздар жасаған. Оның ішінде кәмелетке толмаған балалар да бар. Салдарынан жыл сайын мемлекетке келтірілген материалдық залалдың көлемі 500 000-нан 2 000 000-ға дейінгі соманы құрап отыр. Қазақстанда терроризм актісі туралы көрнеу жалған хабарлама үшін 5000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлеу, сондай-ақ 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру немесе шектеу жазасы көзделген. Осы қылмысты жасаған үшін 14 жасқа толған адамдар қылмыстық жауаптылыққа тартылады. Сондықтан мұны оқушылар білуі тиіс. Сонымен қатар сот шешімдері негізінде осындай хабарламалардың кесірінен келтірілген барлық шығындар өтеледі. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.